аттан жарма жолында. Айым тұрдыла болынан ей, күнім тұрдыла солымнан, болғанда жүрек болғанда. Тұлбарла жүрген тұлдым, аңсадым далға маңсадым айей, арманға толы бұл күнді. Ләңгі теуіп, асық ойнап, өстік қой бәріміз. Ағайындардың бас жиналып, баяғы жастық шағымызды еске алып тұна. Ләңгі теуіп адымыз, асық ойнап адымыз, қазір арқан тартайын деп жатырмыз құдаға бәрі. Әп, бәрекелді. Әй, бәрекелді. Мен қолым сәл сырқаттанып тұр айтпегенде өзім ақ сілесін қатырады мен. Ал мынау көкеміз 55 жасқа келді, әлі ләңгі теуіп отыр. Балалық шағы әлі естен шықпаған. Көке құтты болсын бірінші орныңыз, құда қалса. Иә, осы жастарға үлгі болсын. Асық атудан ең бірінші басшылар алған Әли баламыз. Шапалақ қойыңыздар. Аналарды шапалақ. Ол орнына отыра ғой. Содан кейін көп асты құлатқан Заңғар баламыз келді. Ой, молодец. Міне, асының алысына. Қазақта балаңды өз тәрбиеңмен тәрбиелеме, өз ұлтыңның тәрбиесімен тәрбиеле деген тәмсіл бар. Ұрпағының бойына ұлттық құндылықтарды терең сіңіруді парыз еткен Сыдықовтар отбасы өздерінің ғана емес, отанының мерейін арттыруға үлес қосып жүрген мерейлі отбасы. Біз өзіміздің салт-дәстүрімізді ұмытпай, жалғыз өзіміздің Қазақстанымыз емес, көрші мемлекеттеріміз бар, шетелде мемлекеттеріміз бар. Солардың барлықтарына жарыстарда, үлкен-үлкен жиындарда халқымыздың күш қуатын, қазақ халқының күш қуатын, азаматтығын, еркекүректігін, жігерлігін, азаматтықтарын біздер көрсетіп, соны дәріптеп, соның қызықшылықтарын, қуаныштарын, жетістіктерін балашағаларымызбен, ұрпақтарымызбен, өзімізден кейінгі ұрпақтарға соны көріптеп, келешекте соны жалғастырып отыратын үлкен әулет, үлкен мемлекет болуымыз керек, айналайындарым. Сыдықовтар қара шаңырақта бастары бірге қалса, оған тартысып, ләңгі теуіп арқа жарқа болады. Ал әулеттің үлкендері ескі дәстүрді жаңғыртып, ырымын жасауды әдетке айналдырған. Бұл жолы Анарбай ақсақалдың шаңырағындағы той думанға алыстан қыздары келіп, ақ жаулықты аналар қыз төркіндеу дәстүрін жасап жатыр екен. Ата, әже, әпшелер келе жатыр. Әпшелер келе жатыр. Ой, керемет болған екен, керемет, керемет. Ал қызарды қарсы алайық, қызарды қарсы алайық. Бәрі келді, бәрі келді. Бәрі келді. Сыйласа гүлі бір асып, бауырма. Осы төркіндеу деген жаңа дәстүрді жаңғырту мақсатында мысалы төркіндеп келіп отырмыз. Рахмет, мына төркініміз жақсы күтіп алды жаңағыдай. Өздерінің әніменен апалар жаңа жақсы баталарын беріп отыр. Тамырын тереңге жайған қара шаңырақтың тірегі Анарбай ақсақал жастайынан еңбекке ерте араласып, ауыл шаруашылығымен, бау-бақша өсірумен айналысқан. Әулеттің ұйтқысы Айсара әже ұзақ жыл кітапханашы болған. Мына кісі екеуміз жетісайда бірге оқыдық, бір группада. Сөйтіп жүріп таныстық. Сөйтіп жүргенде бұл кісі армияға кетті екі жыл. Армияны бітіріп келгенше күтіп отырып, армиядан келе жатқанда сразу алып қашып кеткен мен. Пысық қой бұлар, екі тойды бірақ істеп қойды. Балдарды өзіміз тәрбиелеп, еңбекке агротымыз бар еді. Қыздарында бейнеткеш болды. Таң атпай тұрып, агроттарымызды істеп, өздері сатып, өздеріне киім кешек қылып мектепке баратын кезде. Сапқозда 5-6 гектар жеріміз бар еді. Таң атпай поляға барамыз ба, еңбекке баулығанымыз солда енді. Бау бақшамыз үлкен еді біздің де, мысал, сол жерге жанды төл жанды жемістерді егіп, өзіне кейінгі жаңа сіңілерім бар. Біздерге айтып кететін, мынандай-мынандай жұмыстарды істеп қойыңдар, жасап қойыңдар деп.
соминен ойбай олар келе жатыр уақыт болды дегеннен жаңында біз бәрін жинап, бәрін реттеп, бәрін жаңында. Олар күтіп отыратынбыз. Еңбекші ауылында бір сапқоз, коммунизм сапқозында 46 жылды мен еңбек еттім. Еңбегімінің барлықтары бір сапқозда, бір бөлімшеде өтті. Адамды адам еткен еңбек деген Абай атамыздың жақсы сөзі бар. Кім еңбек етсе, ерінбей, тояды қарының тіленбей, қарының тоқ боп, киімін бөтін боп, жақсы өмір жасайсын деген біздерді осында ұғым. Енем, жолдасымның анасы, өзімнің қазіргі екінші анам өте жылы қабақпен қарсы алды. Біздің де ары қарай жаңағы осы қазақ еліне қызмет жасауымызға, жаңағы әйел баласы тек отбасы ошақ қасында отырып қалсын демей, жаңағы келін болсақ та бізді осында елге араласуымызға, қызметімізді, оқуымызды, білімімізді, жан-жақты өзімізді дамытуымызға ешқандай кедергі келтірмей, керісінше осы заман талабына бейімделіп, осы ел қатары, елдің алдыңғы буын мықты жаңағы аналарымыздың жолын жалғастырыңдар, оқыңдар, кітап оқыңдар, газет оқыңдар деп қайнатамыз да үнемі жиі айтып отырады. Анарбай ақсақал зейнетке шықса да шаруашылықтан қол үзген емес. Шымкенттегі Қаратау ауданы Ақсауыт көшесінің тұрғындары қарияның бұл көшеге сіңген еңбегін ерекше мейірлене еске алады. Өзіңіз басқалып ұйымдастырған мінекі көшелердің көшеттер қорағаны бар, көгергені бар, со көгергеннің арасында міне балдар ойнап жүр немерелеріміз. Иә. Жақсың жақсың айт, нұры тассын дейді. Өзіңіздей көршіменен көрші болғанымыз со қуаныштымыз, ырзамыз. Рахмет, әйтеуір. Осы жерде бас болдыңыз, ұйымдастырушы қабілетіңізді көрсеттіңіз. Наурыздарды қалай ұйымдастыратын едіңіз? Ой, десеңізші, бұл жерде столдарға. Иә. Соның бәрін немемен еске аламыз, сағынышпен, иә. Ой, айналайындар, ой! Ой, немерелер ғой! Бұл талдардың бәрін біз уақытысында қолманан егіп, өзіме осы сендер құсақтып, шелекпенен су құйып осында өсіргеміз. Білдіңдер ме? Сендерден осы жоқ жұмыстарды жалғастырып енді, сендер жас емессіңдер. Шелек көтер аласындар, су құйуды білесіндер, осына басқа жерлерге де үстіп егіп, осында еңбек қылыңдар, айналайындар, мақұл ма? Жайлап, жайлап қоя бер, жайлап, дейді. Қатты құйсаң, қатты құйсаң, барлығы далаға кетіп қалады. Әсілі құйсаң, түбіне тамырына барып, сәктеп, су ішіп, саған рахметін айтып, өседі осы талдар, білдіңдер ме? Вот осын ұмытпаңдар, мақұл ма? Күніге қолдарың босаған кезде, кешке қарай салқын-салқында үсті бір шелек, екі шелек су құйып тұрсаңдар, талдарың сендерге рахметін айтып, жақсы өседі. Анарбай ақсақалмен Айсара әже 8 перзенттен 26 немере 8 шөбере сүйіп отыр. Олдары Ернар қарашаңырақтың есі. Ол Шымкент қаласы полиция департаментінің жол-патрульдік қызмет инспекторы. Ал әулеттің келіні Ақмарал, Абырай Алтынсарин атындағы балалар кітапханасының директоры, тарихшы, этнограф директоры, тарихшы, этнограф, әрі көпбалалы ана. Өз жұмысымда қатты жақсы көргендіктен болар, бәлкім балабақшадан балдарымды алып, мектептен балдарымды алып, алтыдан кейін жұмысыма қайтадан барып, түнгі 11-12 демей балаларым осы музейдің ішінде жаңағы киіздерде домалап, ұйықтап өскен кездері болды. Соның бәрін көзбен көріп, көкейінен тоқып өскеннен болар. Балаларымның барлығы осы салт-дәстүрге, осы ұлттық киімді киюге, оны жүрген жерінде насихаттап жүруге, ұлттық тағамдарды көрсете білуге бізде сондай бейім болып, бейімделіп өсіп келе жатыр. Садықовтардың жылқы малына да махаббаты ерекше. Анарбай ақсақалдың ұлы Ернар әкесіне қартайған жасында ермек қылатын шаруашылық жайын жасап берген. Өзі де көкпар аттарын баптайды. Ұлттық спорт түрлеріне қызығады. Мынау таңбалар, ЕА деген Ернар, мен есім Ернар, әкем аты Анарбай. Ернар Анарбайұлы деген таңбаларды басқамыз. Жануарлар бар. Жылқы деген жануар қасиетті мал ғой бұлар. Жарықтықтар. Таза. Онша нелерге ауыра бермейтін жануарлар, жарықтықтар. Бұл өзі бір жақсы көретін Ақкеме деген айғырымыз бар тұғын. Бүкіл осы Түркістан облысы өзіміздің өңірге белгілі
әбден көкпар шапқан үлкен дәу тойларда салымды болып, абыройымызды көтеріп жүрген атымыз бар еді. Содан жалғыз тұяқ осы бір байталымыз қалған. Жуас, жануар, малға, адамға сәл жақындау кішкене. Атқа құмарлығы бала күнінен басталған еді. Соны өзіміз атқа мініп, көкпар шауып жүрген уағымызда, кішкентай жас бала болса да арқамыздан қамай көкпарға баруларынан байқайтын еді, жалпы көкпарға құмар болды. Бақ бүйрек деген атымыз өз тай күнінен баптаған деген жаңағы. Биылғы жылы Жексенбай ақсақал немересі Толик балуанға арнайы бір мінгіздік. Сол моментте автокөлік өз бір жалау бердік, бір жалауды автокөлік салып қуантып қойды жалпы. Ернар інімізді Анарбай қажы ақсақалдың аты деп шабылады. Мынау тұрған жеріміз осы ауылдың шетінен жайланған тоғай деп жатады. Мына кішкентай өзен бар. Осында мынау тұрған жылқы малдарымыз қысын жазы осы жерден қоректенеді. Аптасында суота базарға демалыс күндері немерелеріміз бәрі келіп тұрады осы нелерге. Сөйтіп осы жайылымдарды көріп, аунап, қунап, ойнап, күліп демалып қайтады. Мен атам, әкем барлығы аттың үстінде өскен жандар. Әкем ат баптауға, ат шаптыруға қатты қызығады. Мен де әкем қасына жүріп қызықтым. 3 жасымнан бер әкем қасында көкпарға барып, аттарға мініп, кетіп қызығушылығымды ашты әкем. Ауылға келген кезде осы биелерге қараймыз. Ар жақта жылқылар бар, айғырлар бар көкпар шабатын. Осы аттарды қарап, бағып, жемшөптерін беріп қараймыз. Бала тәрбиесіне ерекше көңіл бөлетін Сыдықовтар оларға еңбек түбі береке екенін тек сөзбен ғана емес, іспен де дәлелдеп, үлгі болуға тырысады. Болашақ өмірлерінде таусылмас азық болатын терең білім алғанын қалайды. Ұрпақ үшін тер төгеді. Отбасымызда өз ерекше қалыптасқан қағидамыз десек те болады. Балаларымыз жаңағы еліміздің тарихын, географиясын білсін деген мақсатты. Осы тарихи орындарға, киелі орындарға, тарихи жаңағы атауы бар қалаларға балаларды мейлінше апарып көрсеткіміз келеді. Сол жерге барып жаңа Қазақстанның туымен балаларымызды суретке түсіруді отбасылық жаңа әдетімізге айналдырғанбыз. Менің әкемнің, шешемнің маған үлкен берген ұлағатты сөздері, насихаттары біреудің ала жібін аттамағын, біреуге өтірік сөйлемегін, біреудің нанын жемегін деген мақсатпанын өсірген. Мен сол қағиданы өзіме берік ұстап, қолымнан келгенімше, әркімге жақсылық істеуді мақсат тұттым өзіме. Қазақта ұяда не көрсең ұшқанда соны ілесің деген тәмсіл бар. Ғасырлар бойы тарихтың қазанында қайнап піскен осынау сөздің өміршеңдігіне енді ғана терең бойлағандаймыз. Отбасы шағын мемлекет десек, оның түтінінің түзу ұшуы, атадан балаға жалғасқан тәрбие мен тәлімнің жемісі, демек жанұяның діңгегі берік отбасына айналуының сыры осында болса керек.